Қазақстандық эстрада жұлдызы Толқын Забирова екінші мәрте коронавирус инфекциясын жұқтырып алды. Өнер иесінің сөзінше, бұл жолы дерт жеңіл өтіп жатыр. Толқын Забирова қауіп індетке қайта шалдыққанын Инстаграм әлеуметтік парақшасында хабарлаған. Әнші бірнеше мәрте инфекцияны жұқтырғанша, дер кезінде вакцина салдырған дұрысырақ деген тұжырымға келген. Екінші рет ауырып қалу мүмкін емес деп жүріп, антителаның арқасында жеңілірек өтіп жатыр. Тек мамам ауыр болып тұр. Жасы 74-те. Алла шипасын берсін мамама. Дер кезінде вакцина алған дұрыс екен, бірақ осындай жаста үлкендерге жасатуға болар ма екен? Бәріміз аман болайық. Ауырып жатқандарға Алла күш-қуат беріп, мына індеттен құтылып, мереке күндерде бас қосайық достар деп жазды Толқын Забирова. Желі қолданушылары эстрада жұлдызы мен оның анасына денсаулық тілеп, оларға өз қолдауын білдірді. Айта кетейік, бұған дейін коронавирусқа қарсы вакцина жайлы өз ойымен Айсәуле Бақытбек те бөліскен болатын. Белгілі продюсердің қызы қауіпті вирустың барын әлі де жоққа шығарып келе жатқандарды сынға алып, алдағы уақытта қалыпты өмір сүру үшін барлығы түбі екпе салдыруға мәжбүр болатынын жеткізді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.